Жер шетелдіктерге сатылмай және жалға да берілмейді. Осыны заңдық тұрғыда реттейтін заң жобасын бүгін мәжіліс депутаттары жалпы отырыста талқылап, бірінші оқылымда мақылдады. Ал мораторий жарияланғанға дейін жалға алып үлгерген шетелдіктердің мәселесі қалай шешіледі? Тарихи талқылауда тыңдаған алматылық әріптесім Арнат Дүйсен бізбен байланысқа шығып тұр. Арнат, қайырлы күн. Сонымен жер шетелдіктерге берілмейтін болыпты. Ал қандастардың жағдайы не болмақ? Қайырлы күн, Айжан. Иә, сонау 2016 жылы ел азаматтарының пікірі ескеріле отырып, президенттің жарлығымен ауыл шаруашылығы жерлерін шетелдіктерге, азаматтығы жоқ адамдарға, шетелдік компанияларға, сондай-ақ шетелдік үлесі бар қазақстандық компанияларға жалға беруге. Бұдан басқа Қазақстанның азаматтары мен заңды тұлғаларына ауыл шаруашылығы жерлеріне жеке меншікке беруге қатысты мораторий енгізілді. Ал ол мораторий биылғы жылдың 31 желтоқсанда аяқталуы тиіс еді. Осыдан бір жарым ай бұрын ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында осы мәселеге бір жола нүкте қоюды тапсырған болатын. Тиісінше заң жобасы әзірленіп, өткен айда мәжіліске енгізілген еді. Ал бүгін жалпы отырысқа шығарылды. Ауыл шаруашылығы жерлерін шетелдіктерге және шетелдік компанияларға, шетелдік үлесі бар қазақстандық компанияларға, азаматтығы жоқ адамдарға, халықаралық қатысуы бар ғылыми орталықтарға, сондай-ақ қандастарға беруге толық тыйым салу көзделген. Бұл заң жобасын халық қалаулылары алғашқы оқылымда мақұлдады. Хош. Ал мораторий жарияланғанға дейін 74 мың гектардан астам ауыл шаруашылық жерді 7 бірлескен кәсіпорын жалға алған және 18 мың гектардан астам жер шетелдік 2 Бұлардың барлығы мораторий кіргенге дейінгі алынған жерлер, олардың жалға алу мерзімі осы 22 жылдан 25 жылға дейін жұмыс істейді. Осы уақыты өткеннен кейін бұл жерлердің бәрі үкіметке қайтарылып алатын болады. Ал қандастардың жағдайы не болмақ? Себебі олардың көпшілігі Қазақстан азаматтығын әлі алмағандар. Ал осы шаруашылығының жілігін шағып майын ішкен қандастарымыз енді қол қусырып қалмай ма деген сұрақ туындайды. Ал қандастар бойынша олар жеке қосалқы шаруашылығы, бау-бақша және саяжай құрылысы үшін жер учаскесін ала алады. Ауыл шаруашылығы жерлерін Қазақстан азаматтығын алғаннан кейін ғана жалға алуға мүмкіндігі бар. Сөз соңында өзгелерге жерімізді сатпаймыз, жалға да бермейміз дегенмен ол жерлер игерусіз бос қалып қалмай ма деген заңды сұрақ туады. Банктер болса, ауыл шаруашылығына несие беруге керегесі кері тартып тұрады. Осы ретте министр мырза ауыл шаруашылығын дамытудың 5 жылдық жоспары деп жылы жаба салды. Мендегі бар ақпарат осы. Айжан, эфир тізгіні өзіңізде. Иә, Арнат, бұл заң қалай болғанда да егжей тегжейлі талқыланып, бірақ қабылданады деген ойдамыз. Рахмет.